Қайырлы күн, құрметті достар, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін комбинация тақырыбын жалғастырамыз және пілмен кеменің арасындағы байланысты толықтай қарауға тырысамыз. Енді комбинациямыз жүзеге асырардың алдында қалыптасқан жағдайға баға берейік. Патшамыз жақсы, жауынгерлеріміз бірге, ойыншыларымыз өте белсенді. Я және тағы да мынаны уәзір мен пілдің арасындағы мынандай керемет байланысты біз батарея дейміз, я? Қара патшаның жағдайы нашар, қасындағы жауынгерлерінің орындары босап қалған, және мына ат іске қосылған жоқ, мына ат, мына кемеге бөгет жасап тұр, я? Осы жағдайларды біз ұтымды пайдалануға тырысамыз. Шақ, біздің батареямыз еңбек етеді, ол жиді, және біз мынандай оған әдемі мат қойымыз. Көрдіңіздер ғой? Піл мен кеменің арасындағы байланыс. Ұмытпаңыздар, комбинация жасау үшін белгілі бір талаптар орындау керек. Патша нашар болу керек, қарсыластың патшасы. Жауынгерлері осал, ойыншылар іске қосылмаған және өзінің патшасына ешқандай көмегі жоқ болу керек. Тек қана сол кезде ғана комбинация жасауға мүмкіндік бар. Келесі. Бұл атақты партия 1925 жылы Карлес Торре және Эммануил Ласкер осы партияны ойнады. Осы партия тарихта қалғаны өткені Карлес Торре диірмен деген әдісті пайдаланды. Диірмен деген енді білеміз біз бай үгітуге мүмкіндік бар. Қаз біз деген қаралардың бүкіл позициясын үгітеміз деген де сияқты. Бірақ енді диірмен дейді, енді орыстарда мельница дейді, тағы да күрестерде мельница деген әдіс бар. Енді оны диірмен деп атайма, атамайма белгісіз ғой. Бірақ шахматта енді сол мельница дейді және диірмен деп атайды. Ашын мәнде диірмен деп атауға келеді, өйткені біз қазір бидайды ұнға айналдырамыз деген сияқты. Тура солай біз деген ұзын-ұзын, мысалы енді ірі-ірі позицияның бөлшектерін қазір үгітеміз. Мысалы бай жүрдік, біз деген шабуылшысыдық және шабуылшысыдық. Көрдіңіздер ғой, мына екеуінің арасындағы керемет байланыс. Керемет байланыс. Осы керемет байланыстың арқасында біз жүзеге осындай операция жасамыз. Ол жиді. Шақ. Қараңыздар, екеуі өте керемет орналасқан. Енді ашық шабуыл тақырыбын есімізге түсіреміз. Шақ. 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 Шейміз. Екі шабуыл тақырыбын еске түсіреміз. Арқаға шегінеміз. Және шақ. Ең есептейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Жағдай қиын. Осындай әрекет, осындай әдісті диірмен дейді, немесе мельница деп атайды. Келесі. Бұл жерде енді біз қарсыластың аумағына өзіміздің пілімізді кіргіздік, өзіміздің пілімізді кіргіздік. Мен андасында бұндай пілдерді шеге деп атаймын, өйткені біз деген қарсыластың аумағына шегелеп қақтық, енді осының артықшылығын пайдаланайық. Көрдіңіздер ғой, бұл пілдің өзінің жұмысы мына жерді, және мына жерді жақсылап тұр, бақылап тұр. Шақ, және мынандай мат. Көрдіңіздер ғой. Комбинация жасау үшін осындай талаптар орындалу керек. Егер де жүріс қаралардыкі болғанда, олар мысалы өздерінің жауынгерлерін былай ашық қойып мүмкіндігі бар еді. Өкінішке орай ондай мүмкіндік жоқ. Келесі. Сол баяғы патшамыздың жағдайы жақсы, жауынгерлеріміздің бәрі бір тұтас және барлығы бірге, ойыншыларымыз, атымыз негізгі орталықта орналасқан. Мынандай керемет байланыс бар, мынандай батарея, енді жасырын батарея, өйткені ат деген кедергі жасап тұр.
Қара патшаның жағдайы нашар, қасында тұрған бүкіл торлар деген әлсіреп тұр, өткені бекерден бекер қарсылас осындай жүрістер жасады. Көріңіздер ғой. Енді біз деген бұл жерде мына піл мен аттың арасындағы байланысқа көңіл бөлейік. Шах. Біз деген қара қарсыластың, қара патшаның аумағына кіреміз, ол бізді жейді. Енді біз екі еселенген шах тақырыбын еске түсіреміз. Шах. Және былай шах деген екі жақтан шах жасаймыз, ол былай барады, және біз оған мынандай мат қоямыз. Көріңіздер ғой. Біз қарсыластың аумағына өзіміздің шегемізді қақтық. Сол себепті қараңыздар, болашақта ойланыңыздар. Мынандай жүрістерді қараңыздар. Мынаяқта тұрған ел аман жұрт тынышта тұрған жауынгерді былай алды да орнын босатып жіберді. Иә, қара патшаның қоршауы бұзылып қалды. Сол себепті шах, жеті шах айды және шегені қадап мат қойды. Мына піл мына жерді қадағалап тұр. Иә, ал мына ат мынаяқтан шабуыл жасап тұр. Көрдіңіздер ғой. Мына уәзір мына кемеге мүмкіндік бермей тұр. Егер де олар кішкене болса да мына жаққа қимылдағанда, онда патша бір жаққа қашып кетер еді. Және соңғы мысал бұл жерде. Енді қараңыздар, мынау ашық, дұрыс қой, иә, қарсыласқа қарап тұр, мынау да қарап тұр, иә, және мынау да қарап тұр. Көрдіңіздер ғой. Барлық жағынан біздің жағдайымыз жақсы. Соған байланысты біз емін еркін, кешіңіздер, мынаяқта былай болып, біз былай жейміз. Қазір мат қойғымыз келіп тұр, иә, батареяны іске қостық, иә, білеміз ғой біз деген мынау батарея екенін біз жақсы білеміз. Ол бізді жейді, біз оны жейміз. Енді дәл қазір осы піл мен кеме мына жерге екеуі қарап тұр. Мынаған қалай қорғанады? Егер де мысалы бұлай жүретін болса, біз оны шегені қағып тағы да бір рет жүреміз, иә. Мына жауынгер қимылдай алмайды, өйткені біз білеміз байлау әдісін білеміз, иә. Өйткені мына жауынгер байлаулы. Егер де бұлай жүретін болса да, біз оны жеп қоямыз. Мысалы бұлай жүрсе, енді біз оған мынандай мат қоямыз. Көрдіңіздер ғой. Каналыма жазылғандарыңыз үшін рахмет. Видеоларыма лайк басқандарыңызға, пікір білдіріп атқандарыңызға үлкен рахметімді білдірем. Рахмет сіздерге. Қазақ тіліндегі шахматты дамытуға өздеріңіздің үлестеріңізді қосып атқандарыңызға үлкен рахмет. Иә, сол бар жақсылық сіздерге тілеймін. Сау, сәлемет болыңыздар.